Елордалық опера театрының сахнасында Қазақстанның халық артисі Жәния Әубәкірова және ресейлік маэстро Анатолий Левиннің жетекшілігіндегі Астана опера симфониялық оркестрдің қатысуымен симфониялық музыка концерті өтті. Тыңдарман назарына Тілес Қажығалиев пен Фредерик Шопеннің жауһар туындылары ұсынылды. У нас у классиков с репертуаром вообще проблем нет. Бізде, яғни классиктерде репертуар өте бай. Бізде адамзаттың алтын мұрағаты саналатын 3 ғасырлық музыка қоры бар. Бүгінгі концерт бағдарламасына Шопеннің шығармаларын таңдаған себебім, мен 10 жылдан аса уақыт оның туындыларын орындаған жоқпын. Ал Қажығалиев болса менің ең сүйікті авторым. Тілес Қажығалиевтің фортепиано мен оркестрге арналған нөмір 2-ші концертін Жәния Әубәкірова Қазақстанда ғана емес, шетелдерде де табыспен орындады. Шығарма әрдайым әккі көрерменнің ыстығы класымен зор қошеметіне бөленіп келеді. Отандық классиканың атақты туындысы жарқын ұлттық нақышпен қазақ халқының асқақ рухын керемет жеткізеді. Жәния Әубәкірова елордалық көрермендердің алдында концерттің екі бөлімінде де арнайы өнер көрсетті. Меніңше концертіме келген өнер сүйер қауым менің екі бөлімде де өнер көрсеткенімді қалайды. Әдетте пианист тек бір бөлімен шектеледі. Екінші бөлімде де неге ойнамасқа? Әсіресе ол Қазақстан өнерінің маэстрасы Тілес Қажығалиевтің шығармасы болса. Бұл туындыны мен әлемнің түкпір-түкпірінде сүйсіне отырып орындаймын. Дәл солай Шопеннің де шығармаларын ерекше жақсы көремін. Бүгінгі менің концертіме өте көп көрермен жиналып отырғанын білемін. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай деуге болады. Сондықтан мен бүгін асқан ыждахаттылықпен өнер көрсететін боламын. Астана концерт залында Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы, симфониялық оркестрінің солистері Ермек Құрманаев, Анара Камелинова және Евгения Каримова симфониялық музыка концертін өткізді. Кеш аясында Сергей Рахманиновтың, Бетховен мен Шырын Базарқұловтың шығармалары шырқалды. Бүгін ұсынылған концерттің бағдарламасы толығымен режиссердің ойымен құрылды. Бұл концертті ұйымдастыру идеясы бізге осыдан жарты жыл бұрын келген болатын. Енді міне бүгін өздеріңіз көріп отырсыздар. Жоспарлағандай Сергей Рахманинов, Бетховен сынды белгілі авторлардың туындыларын симфониялық оркестрдің орындауында тыңдарман қауымға ұсынып отырмыз. Дайындық жұмыстары өте тыңғылықты әрі сәтті өтті. Режиссермен байланыс бірден орнады. Оркестр қойылған талаптарды бұлжытпай орындады десем артық емес. Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде ұйымдастырылған дәстүрлі музейдегі түн жобасы 7000-ға жуық көрермен жинады. Биылғы бағдарлама күндізгі және түнгі болып бөлінгені көрермендерге өте ыңғайлы жағдайлар туғызды. Мәселен, музейдің коллекциясымен танысамын деушілер сағат 12:30-да келіп тегін экскурсияларға қатысты. Көпшілік қауым 16-шы және 19-шы ғасырдың батыс Еуропалы және қазақстандық суретшілер экскурсияларына ерекше қызығушылық білдіріп жатыр. Жылына бір рет қана әлемнің барлық музейлері бір уақытта, яғни түнде келушілер үшін өз есіктерін айқара ашады. Әлемдегі музей түндерінің басты ұраны көрермендер үшін ашықтық пен қолжетімділік болып табылады. Соған сәйкес Қастеев музейіндегі түн мерекелік көркемдік мәдени акциясының негізгі мақсаты өнердің әр алуан түрлерін дәріптеу және қала тұрғындарын музейдің бағдарламаларына тарту болып табылады дейді ұйымдастырушылар. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 25 мамыр күні Астана опера театрында виолончель музыкасының кеші өтеді. 26 мамыр күні Артишок театрында Евгений Жумановтың «Брутальная монология» авторлық жобасы ұсынылады. 26 мамыр күні Қарағанды академиялық музыкалық комедия театрында «Собака на сене» спектаклі өтеді.